Елдің әр өңірінде болып жатқан жұт ұсақ малды ғана емес, жылқыларды да жұтып жатыр. Әзіресе Ұлытау облысының шаруалары қамбар ата төлінің тебіндей алмай қырылып жатқанын айтып шырыл қағады. Ресми дерекке сүйенсек, өңірде 67 бас малдың өлексесі табылған. Бұл көзге көрініп, санаққа алынғандары. Ал аққардың арасында омбылап қатып қалғандар көп болуы әбден мүмкін. Өңірдегі жағдайды толығырақ тілші баяндайды. Қыз қылышын сүйретіп келіп, кейіннен күн жылыды, лешала жаңбыр жауып, жайылым жаппай мұз құрсанды. Ұлытаудағы мұндай күннің райы қылқұйрықты атаулының көтерем болуына әкеп тіреді. Дәлел міне, шөпке жармай арам қатқан осы 23 жылқы Жаңарқа ауданы мен Қаражал қаласының арасындағы жол бойынан табылған. Қымызы мен аты шыққан ауданда қырылған мал бұл ғана емес, көп ұзамай төңіректен тағы 44 бас малдың өлексесі табылды. Ал қайтсем көктемге аман жетем деп амал іздеп отырған шаруалар жығылғанға жұдырық қылғандай жем шөптің қымбаттағанын айтып налыйды. Шөпті негізі Қызылордадан әр жерден әкеліп жатыр осында. Ол анау күріштің сабағы дейме, біреулері жонышқа деп жатыр. Бірақ ол әкеген шөптерінің тоннасы 90 мың, 100 мың болып тұр. А бізде негізі шөптің тоннасы 20 мыңдығын. Өкініштісі, қырылған малдың бәрі чиптелмеген екен, демек еш жерде тіркелмеген тағы қанша бас жылқының қайда жатқаны белгісіз. Сәйкесінше өңірдегі жағдайды дөп басып айтуда мүмкін болмай тұр. Ал атқамінерлер жағдайдың қиындау жем шөптің жетіспеуінен емес, шаруалардың уақытылы қамданбауынан дейді. Мәселе жем шөптің жетіспеушілігінде емес, себебі осы күз бойы, осы жаз айында да оперативті штаб болды жем шөп бойынша. Сол жерде жергілікті атқарушы органдарға, аудандарға дейін жеткізе отырып, осы жемшөп базасын қалыптастыру бойынша арнайы тапсырмалар берілген болатын. Осы қыстаудан аман есен өту бойынша жемшөп жеткілікті, 22 миллиард теңге республика бойынша жемшөпке субсидия берілген болатын. Осы жемшөп базасын қалыптастыру үшін, соның ішінде Ұлытау облысына 1,4 миллиард теңге бөлінген болатын. Қазір әкімдік өлген мал санын есептеп тіркеуге алып жатыр. Бұған дейін де айтқанымыздай, қырылған жылқы еш жерде тіркелмеген еді. Омбыға арасында қатып қалған малдың иелері де табыла қоймады. Бізде жер-жерде ветеринар пункттар бар ғой. Ветеринар пункттардың мені малым өлді деп жүгінген ақпарат жоқ. Жалпылама халықтың арасында өліп жатыр деген әңгімелер айтылады. Фермерлерге көмек беру, жолда өлген өлекселерді жинау бойынша қазавтожолмен бірлесіп тиісті жұмыстар жүргіздік. Жағдайды бақылауға алдық деген жауапты министрлік ендігі бар амалды жергілікті әкімдік атқарады дейді. Ведомство облыс басшылығына бағдар көрсетіп тапсырма берген. Ал ұлытаулық атқамінерлердің малды қырғыннан қалай сақтайтыны әзірге белгісіз. Алтынгүл Төлегенова, Наргиз Жанабекова, Алматы телеарнасы, Ұлытау облысынан.